Петропавлда ақпаратқа қол жетімділік туралы және қоғамды кеңестер туралы Қазақстан заңдарын іске асыру бойынша екі күндік семинар басталды. Жиынға парламент мәжілісінің депутаттары, мемлекеттік қызметкерлер мен бақ өкілдері қатысты. 2015 жылдың 16 қарашасында елімізде ақпаратқа қол жетімділік туралы заң өз күшіне енді. Қазақстан бұл шешімді қабылдаған 102-ші мемлекет болып тіркеліпті. Бірақ тұрғындардың дені аталған заңды қалай қолдану керектігін біле бермейді. Ал оны түсіндіру үшін облыс орталығына Астанадан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бағдарламалар кеңесінің мамандары келді. Олар петропавлдықтар мен мемлекеттік басқару, бюджет ашықтығы және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес реформаларын талқылады. Ақпаратқа қол жетімділік туралы заң кез келген азаматқа оған керекті ақпаратты алу үшін ғана жұмыс істемейді. Әрине, бұл құжаттың маңызды бөлігі болып саналады. Сондықтан билік басындағылар өздері атқарып жатқан шаралар туралы мәліметті жұртшылыққа белсенді таратып отыруы керек. Тренингке облысымыздың қоғамдық кеңес мүшелері де қатысты. Оларды қызықтырған тақырып мемлекеттік мекемелер қызмет жөніндегі ақпаратты көпшілікке жариялау әдістері болды. Доступность информации, всю свою информацию. Біз өзіміз жүргізетін шаралар туралы барлық ақпаратты бұқаралық ақпарат құралдарымен Нұр Отан партиясының сайт арқылы таратамыз. Үлкен жиындар әлі өткізген емеспіз, дегенмен жоспарда бар. Біздің жұмысымыздың одан әрі өркендеуіне бүгінгі семинар өз септігін тигізеді деген сенімдемін. Сондай-ақ жиынға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары қатысып, солтүстік қазақстандықтарға қоғамдық кеңестің атқаратын қызметтері мен олардың тиісті міндеттерін нақтылап айтып берді. Бүгінде біздің өңірде аталған ұйымның 15-і жұмыс жасауда. Қоғамдық кеңестің негізі Қазақстандағы құрылған заңға байланысты, осы қоғамдағы не болып жатқан жағдайларды, елдің арасында болып жатқан жағдайларды соны арғарты жоғары жаққа жеткізу. Облыста, аудандарда, қалаларда қоғамдық кеңестер құрылған, министерлердің өздеріне құрылған, бірінші басшылары, ал қоғамдық кеңестің құру негізі жергілікті мәслихаттарға жүктелген. Семинардың екінші кезеңі тренинг түрінде мамырдың 20-сы күні жалғасатын болады. Айту керек, Петропавл мұндай жиын өткізіп жатқан екінші қала, біріншісі Шымкентте ұйымдастырылған болатын. Айгерім Ержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.